Баршаңызға қайырлы күн, достар. Бүгін сіздерге біздің ұлттық тағамыздың бірі жаппасайдың рецептісін ұсынатын боламын. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен біз осы жаппасайдың салмасын дайындап аламыз. Ол үшін қызып тұрған майға ұсақ қылып туралған етті саламыз. Менде сиырдың еті ұсақ көбіктерге турадым. Шамамен 5-10 минуттай қуырамыз. Қарайғанша қуырдық, енді осының үстіне ұсақтап туралған пиязды саламыз. Дәміне қарай тұз бұрыш саламыз, бетін жауып шамамен 15-20 минуттай қуырамыз. Осы еттің өзінің шырыны бөлінеді, соғы шығады, өте дәмді болады сол кезде. 15-20 минуттан соң қақпағын ашамыз, ыстық су құямыз, біздің етіміз толықтай піскенше осы жай отта бұқтыратын боламыз. Ал мына жерде мен көкөністерді ұсақ қылып турап қойдым. Картоп, сәбіз, және де тәтті бұрыш. Тәтті бұрыш міндетті емес, барлығын ұсақ қылып турап қойдық. Қамырды жасаймыз, ол үшін жылы суға жұмыртқаны саламыз, тұз саламыз, жақсылап араластырып, ұн қосып қамыр елейміз. Ол қамырды 20 минутқа қойып қоюымыз қажет. Ие қану үшін. Кейін қамырды алып, бірнеше ұсақ шариктерге бөліп шығамыз. Енді әрбір қамырды жып-жыққа қылып жаямыз. Міндетті түрде жып-жыққа қылып жайыңыздар. Және де оның диаметрі, көлемі осы қазанның диаметрінен үлкен болмау керек. Ішіне сыятындай болу қажет. Әрбір жайылған қамырды бөлек тәрелкеге салып отырамыз, үстін майлап отырамыз. Яғни сұйық маймен майлаймыз, бір-біріне жабысып қалмас үшін. Менде осында арнайы құрылғы бар, бұл міндетті емес, жай ғана сұйық майды алып, кесечкімен жақсаңыздар болады. Осылай барлық қамырларды осылай бір-бірінің үстіне салып шығамыз. Біздің етіміз піскенше біз қамырымыздың барлығын дайындап қойдық. Енді осы ұсақтап туралған картопты саламыз да, шамамен 5 минуттай қуырамыз, осы етпен бірге бұқтырамыз, оттың астын орташа қылып шығарып қойымыз қажет. Одан соң картоп саламыз, және де ұсақтап туралған тәтті бұрышты саламыз, жақсылап араластырамыз. Енді бетін кішкене ғана жауып тұратындай ыстық су құйымыз қажет. Қақпағын жабамыз, жақсылап араластырып аламыз, қақпағын жауып қоямыз, қайнағанын күтеміз. Қайнап бастаған уақытта енді біздің қамырымызды салуға болады. Қамырды міндетті түрде бір-бірлеп салу қажет. Барлығын бірден салып жіберуге болмайды. Өйткені әрбір қамырдың жаңағы диаметрі әртүрлі болуы мүмкін. Мысалы, соңғы қамырдың көлемі кішкентай болып қалды, бірақ басқа қамырлар осы қазанның диаметрімен бірдей болып шықты. Осы видеода көрсетілгендей бүкіл қамырды салып шығамыз. Содан соң ең соңғы қамырды салғаннан кейін қақпағын жабамыз, астын орташа қылып қоямыз, шамамен 20-25 минуттай пісіреміз. Міне бұл жерде менде қамыр пісті, толықтай пісті. Міндетті түрде оттың асты орташа болып жағылып тұру керек. Егер өте аз болса, онда біздің қамырымыз бір-біріне жабысып қалуы мүмкін. Суы да тартылды, қамырымыз да пісті, біздің салмамыз да керемет болып шықты. Міне осылай пісіп шығады. Видеода көрсетілгендей, біздің жаппасайды осылай әдемі қылып саламыз. Жалпы өзіңіздің фантазияңызға байланысты орай беруге болады осы жаппасайды. Біреулер жаңағы 4 бөлікке орайды, мен осылай бір қабат қылып жаба саламын. Менде осылайды әдемі сияқты. Жаппасай құрғақ болмасы үшін қандай да бір қаймақты соустармен, сарымсақты соустармен беруге болады. Мен қаймақ салып берем, үстіне аскөк салам. Өте дәмді болады. Қонақтар келгенде осы тағам жасасаңыздар, міндетті түрде қонақтарды таңғалдыратыныңыз сізсіз. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Менің каналыма тіркеліп қойыңыздар, және де лайк қоюды ұмытпаңыздар.